Шаруалар шалғын құрттарынан да зардап шегіп жатыр. Әсіресе көкөніс өсірумен айналысатын қожалықтар шығынға ұшырауда. Зиянкестер Ақтөбе облысының орталығымен қатар Қарғалы, Мәрттөк, Хромтау, Алға, Мұғалжар аудандарының аумағына жайылып үлгерген. Мамандар қазірдің өзінде 8000 гектарға жуық жер құрттардың құрығына түскенін айтып дабыл қағуда. Биыл бюджеттен зиянкестермен күреске республика бойынша 32 миллиард теңге бөлінген. Соның 584 миллионы Ақтөбе облысына тиесілі. Заңға сәйкес қазіргі таңда химиялық өңдеу жұмыстар, мына аса қауіпті зияндарға негіздер ауыл шаруашылық товар өндірушілерінің өзінің есебінен жүргізіледі. Бірақ шығынға 50% кеткен пестицидтердің 50% субсидия беріледі үкімет есебінен. Апресківетілдің өзіне алу үшін мысалы импорттық апресківетілдерге 25%, ал осы отанда мында өзімізде шығарылған апресківетілге 30%. Сондықтан осындай жеңілдікті көрсетудеміз.